астана уақыты бойынша сағат 13:00 біз жұмысымызды жалғастырамыз. Эфир тізгінде мен Жанар Меңдігерей армысыздар. Мемлекет басшысы Нұрсұлтан Назарбаев ұсынған болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты бағдарлама қолға алынғалы тура бір жыл болды. Өткен жылғы дәл осы күні Егемен Қазақстан газетінде жарияланған маңызы зор мақала алты негізгі бағытты қамтиды. Онда жаңа гуманитарлық білім, қазақ тіліндегі 100 жаңа оқулық жобасы түзілген. Елбасы тапсырмасы бойынша аталған жоба аясында аударма жасалған. Алғашқы 18 кітаптың бүгін тұсауы кесілді. Бұл гуманитарлық білімнің барлық бағыты бойынша әлемдегі ең үздік университеттерде қолданыста директор бар. Оның 16-сы ағылшын, біреуі француз, енді бірі орыс тілінен тәржімаланған. Аталған оқу құралдары философия, әлеуметтану, психология, экономика, менеджмент, кәсіпкерлік, дінтану, лингвистика, мәдениеттану мен журналистика пәндерін қамтиды. Биыл заман талабына сай тағы 30 оқулық мемлекеттік тілде басылып шықпақ. Қолда бар дайыны жаңа оқу жылынан бастап жоғарғы білім беру жүйесіне енгізіледі. Озық оқулықтың тұсаукесеріне арнайы қатысқан Нұрсұлтан Назарбаев жасаған жаңа қадамның рухани жаңғыру жолындағы маңызын тағы да елеп екшет. Бүгінгі алғашқы зияткерлік транш АқШ, Ресей, Ұлыбритания, Франция, Швейцария сияқты озық елдердің ең таңдаулы ғылыми өнімдері. Олардың көбін қазақ баласы өз тілінде еш уақытта оқымаған. Оқыса бірен-сірен жастар шетелге жіберіп отырған болашақ арқылы өздері барған мыңдаған доллар төлеп оқыған шығар, бірақ жалпы қазақ оны оқыған жоқ. Оксфордта, Гарвард, Кембриджде берілетін білімді жастарымыз енді Қазақстанның әрбір өңірінде Құдайға шүкір оқитын болады. Азамдат санасының ең таңдаулы туындылары түп нұсқадан алынып отыр. Біз ағылшын тілінен қазаққа аударып отырмыз. Бірінші ойлап көріңіз, қашан бұндай заман болды? Біз әрине орыс тілін білу арқылы көп нәрсеге қол жеткіздік. Оны жоққа шығаруға болмайды еш уақытта. Дүниежүзілік мәдениетті де, тарихты да, ғылымды да орыс тіліне аударылды. Орыс тілінен біз үйрендік көбінесе. Пайдасы өте зор болды. Ал тікелей өз тілімізге аудару бірінші рет болып отыр. Ұлттық аударма бюросының басшысы Рауан Кенжеханұлы атқарылған ауқымды аударма ісінің барысы жайлы баяндап берді. Оның айтуынша 10 мың данамен басылып шыққан оқу құралдары бір айдың ішінде еліміздің мемлекеттік жоғары оқу орындарына жол тартады. Аса мәртебелі елбасы, құрметті Нұрсұлтан Әбішұлы. Осыдан тура бір жыл бұрын еліміздің рухани өміріне үлкен серпіліс әкелген болашаққа бағдар рухани жаңғыру атты мақаланы жарық көрді. Сөздің парқы мен істің ретін түсінетін ортаны түгел елең еткізген елдік мұрат пен мүддені мағына тұрғысынан мүлде жаңа деңгейге шығарған бұл бастамаңыз барша зиялы қауымды ғылым мен білімге жанашыр ортаны ерекше шабыттандырып, арғы бергі тарихымызда бұрын соңды болмаған аса ауқымды шаруаға жұмылдырды. 1992 жылы 16 мамырда Егеменді Қазақстан Республикасының қалыптасу және даму стратегиясы атты бағдарламалық еңбегіңізде сіз айқын мақсатсыз, саналы мұратсыз, адам да, билік құрылымы да, қоғам да өмір сүре алмайды дегенсіз. Ал енді алдына қойған осы көреген жоспар тарих өлшеміндегі қас қағым уақытта шындыққа айналды. Әлем мойындаған еңселі ел, тұғырлы мемлекетке айналдық. Сіз ұсынған рухани жаңғыру бағдарламасы халқымыздың тұтастай көңілінен шықты. Оралда өркениет бейресми зияткерлік алаңы жұмысын бастады. Сананы өзгертетін ойлар тақырыбын арқау еткен алғашқы басқосуға жоғарғы оқу орындарының ғалымдары, болашақ бағдарламасының түлектерімен жас кәсіпкерлер және әр салада еңбек етіп жүрген белсенді жастар қатысты. Мақсат рухани жаңғыру бағдарламасының алты принципін іске асыру. Яғни бәсекеге қабілеттік, прагматизм, ұлттық бірегейлікті сақтау, білімнің салтанат құруы, Қазақстанның эволюциялық дамуы және сананың ашықтығы негізінде белсенді азаматтардың басын қосу. Олардың озық іс тәжірибесін кейінгі буынға таныстыру дейді ұйымдастырушылар. Қоғамда барлығымыз солай тәрбиелендік, жұрттың баласы деген бар. Бірдеме болса, қолыңнан келмей қалса, бір қателік жіберсең, барлығы да жұрттың баласымен теңестіреді. Яғни өзіңді ешкіммен теңестіріп керек емес. Яғни сен бөлек индивидуалсың. Яғни сен сияқты адам бүкіл дүние жүзінде жоқ. Сондықтан да ешкіммен салыстырмай
тек өзіңе сеніп, біліміз деп, өзің салаң бойынша алға қарай ұмтыла беру керек. Негізі жастарды біз басқа алаңдарда шақырсақ, олар кішкене қысылады. Сондықтан да біз керісінше жастардың өздеріне келдік. Өздері көп бос уақытын өткізетін ортада, олар өздерін жақсы емен еркін сезінеді. Сондықтан да осы жерге келіп, краудсорсинг деген жүйе бар. Ол негізгі біздің мақсатымыз осы краудсорсинг арқылы көп жастардың идеясын бір жерге жинақтап, сол идеядан тиімді мәселелерді алып, билікте қолдану. Цифрлық технологиялар отандық мұнай-газ өндірісінің көлемін арттырып, өңдеу саласында сапаның артуына да мүмкіндік береді. Атырау облысында өткен форум аясында өндірістік сандық жүйеге көшу мәселесі талқыланды. Ақпараттық технологиялармен айналысатын компания мұнайшыларды жаңа жобалармен таныстырды. Отандық мұнай-газ компаниялары арасында тұңғыш рет Атырау облысындағы УАЗ мұнай кенішінде цифрлық жоба қолданысқа енгізілген болатын. Жаңа технологиялардың арқасында кенішілер өнім көлемін арттырып, электр қуатын 35%-ға дейін үнемдеуге мүмкіндік алды. Сонымен қатар жер асты бұрғылау құрылғыларын жөндеу, алынған мұнайды есепке алу кезінде көптеген жеңілдіктерге қол жеткізді. Қазір бұл кеніштің жылдық өндірістік қуаты 1360 тоннаға дейін артты. Осындай жетістіктерге байланысты енді цифрлық жоба биыл тағы 7 кенішке енгізіліп жатыр. Мұнайшылар үшін бұл жоба 700 миллион теңгеге шықты. Сондай-ақ мұнай өңдеу зауыттары да цифрландыру жобаларына 4 миллиард теңге көлемінде инвестиция салды. Ранее нефтеперерабатывающие заводы ежегодно останавливались на планах. Атырау мен Павлодардағы мұнай өңдеу зауыттарына цифрландыру жобаларының енгізілуі, онда модернизациялау бойынша жүріп жатқан құрылыс жұмыстарының уақытын қысқартуға мүмкіндік береді. Мысалы, мұнай өңдеу зауыттарындағы жоспарлы жөндеу жұмыстары кезінде өндіріс жыл сайын бір айға тоқтатылатын. Бұл өндірістің көлеміне де кесірін тигізіп келді. Ал цифрлық технологиялардың көмегімен енді жөндеу жұмыстары 3 жылда бір рет қана жүргізіледі. Есесіне зауыттардағы өндіріс көлемі сол бір айдың өзінде 300-400 тоннаға дейін артады. Ақтаудағы құрылыс базарларында өрт қауіпсіздігі мүлде сақталмаған. Ең сұрақсы эвакуация жолдары жабық тұр. Жоспардан тыс тексер жүргізген төтенше жағдайлар департаментінің қызметкерлері бір сауда орталығының өзінен бірнеше заң бұзушылық анықтады. Базардағы сауда нүктелерінің тең жартысында автоматты дабыл қағатын қондырғылар мүлде орнатылмаған. Ал кейбірінде көзбалаушылық үшін қолданғандай. Себебі жұмыс істемейтін болып шықты. Өрт сөндіру құрылғыларының мерзімі 2 жыл бұрын өтіп кеткен. Аяғасынан өрт тұтана қалса, базар әпсетте отқа оранып, жанып кетуі мүмкін дейді мамандар. Высокий степень объекты проверяются. Өрт қауіпсіздігін сақтамаған базардың әкімшілігі мен кәсіпкерлерге әкімшілік шара қолданып айыппұл саламыз. Жалпы алдағы уақытта облыстағы барлық сауда орталықтары мен базарларды тексеріп шығамыз. Төтенше жағдайлар департаментінің және арнайы мониторинг тобының мүшелерінің атсалысуымен 47 нысанда рейд жүргізіледі. Ойыннан от шықпасын. Астаналық жеткіншектер Елордадағы құрылыс алаңдарының бірін ойын алаңына айналдырып жіберген. Куәгерлер олардың шатырда асыр салып жүргенін бейне жазбаға түсіріп, әлеуметтік желіге жариялаған. Мұны көрген интернет қолданушылар балалардың өміріне алаңдаушылық білдіріп, нысанды қараусыз қалдырған құрылыс компания өкілдерін сынға алды. Толығырақ тілшіміз тарқатсын. Мына бейне жазбада екі бала көп қабатты нысанның төбесінде бірін-бірі қуалап ойнап жүр. Қызығы сол, жағас татар видео Елорданың сол жағалауында түсірілген. Мұны көрген парақша оқырмандары пост астына түрлі пікір қалдырып жатты. Ол заман мен қазіргі заман тең емес. Қыз болсақ та біз құрылыспен базарлардың ішінде ойнадық. Бірақ мынау тың биік қой, ойыншық емес бұл. Бір шара қолдану керек. Алла сақтасын, басшылық қайда, қаламыз не болып барады? Міне, нағыз балалық шақ. Балалар үстіңгі қабатқа шығуды әдетке айналдырып, жергілікті тұрғындардың мазасын әбден қашырған. Бір қызығы, маңайдағы барлық тұрғын үйдің ауласында ойын алаңдары бар, бірақ биіктікті қызық көрген жеткіншектер үшін ол аздай болып тұрған сияқты. Тұрғын үйлердің қақ ортасындағы бітпеген нысан шамамен 10 жыл бұрын салына бастапты. Артынша іргетасы дұрыс қаланбағаны анықталып, құрылыс жұмыстары аяқсыз қалған дейді аудан тұрғындары. Стройка заморожена. Құрылыстың тоқтап тұрғанына бірнеше жыл болды. Бұл көрініске балалардың да үйреніскені соншалық шатырына шығуды әдетке айналдырып алған. Мен өз көзіммен көрмесем де әлеуметтік желі арқылы хабардар болып отырмын. Олар бала болған соң қауіптің не екенін білмейді ғой. Мен олардан неге құрылыс алаңына бара жатқандарын сұрап едім. Олар маған қорқып қалдың ба не деп жауап қайтарды. Биіктен қорқатынымды жасырмай айттым.
Жергілікті тұрғындар айналасы қоршаулы нысанның ауласына балалардың қалай кіргенін білмейді ал. Алайда іргедегі Тұмар тұрғын үй кешенінің ауласы құрушылары жуырда 2-3 жеткіншектің құрылыс алаңына емін-еркін кіріп шығып жүрген байқаған. Олардың сөзіне сенсек, апта бұрын болған екпінді жел салдарынан қоршаудың бір бөлігі зақымданған. Жартылай ашық қалған орнын балалар жасырын саңлау ретінде пайдаланып келген. Бүгінде қоршау толық бітелді және мұны өз мойнына әкімдіктегілер алған. Өткен жылы өз күшімізбен құрылыс нысаны аумағын қоршаған болатынбыз. Көктем басындағы қатты жел салдарынан кей жерлері ашық қалған еді. Оны да жуырда бітедік. Алайда жылжымайтын мүлік жеке меншікке жатады. Төлеген Құлышевтың айтуынша, аяқсыз қалған нысан Комфорт бір тұрғын үй кешені аумағында орналасқан. Құрылысына жауапты компания басшылығы істі болып қарамағындағы еншілес кәсіпорны тұрғын үй құрылыс кооперативін құрған. Артынша мекеме өкілдері арасында құрылыс жұмыстарын аяқтау құқығына қатысты дау туған. Бүгінде екіге бөлінген кооперативтің ісі сот қарауында жатыр. Сол себепті мәселе тек сот шешімінен кейін ғана реттеледі, дейді басқарма басшысы. Мейірлан Алтынбек, Ермек Кемшінбек, Асхат Қарағойшев, Хабар 24, Астана. Оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті көші-қон қызметі басқармасының бастығы істі болды. Лауазымды тұлға ауғанстандық 4 адамға еліміздің азаматтығын әперу үшін пара алып жатқан жерінде қолға түсті. Сұрақсы сол Қазақстан азаматтығын алуды адам басына 3 миллион теңгеге бағалапты. Аталған іс бойынша қазір тергеу шаралары жүріп жатыр. Кеше оңтүстік Қазақстан облысы ішкі істер департаменті, өзіндік қауіпсіздік басқармасы және ұлттық қауіпсіздік комитеті департаментінің қызметкерлері бірлескен операция жүргізді. Шара барысында ішкі істер департаменті көші-қон қызметі басқармасының бастығы Төлегенұлын ұстады. Күдікті Шымкент қаласындағы уақытша ұстау изоляторында қамауға алынды. Қазір бұл іс бойынша тергеу амалдары жүргізілуде. Қарағанды қаласында бірнеше жыл бойы адам саудасымен айналысқан қылмыстық топ ұсталды. Күдіктілер қыздарды алдап, арбауына түсіріп, жезөкшелікпен айналысуға мәжбүрлеген. Құқық қорғау органдары қылмыстық топтың соңына 2 ай түсіп, 4 күдіктіні ұстады. 4 адамнан тұратын топ ұсталды. Олардың топ басшысы 27 жасар. Қазіргі таңда бірқатар қылмыстық іс қозғалып, сотқа дейінгі өндіріс басталды. Боливияның Ороро департаментіндегі шахтының бірінде жарылыс болып 7 адам қаза тапты. Тағы 15 адам жарақат алған. Жапа шеккендердің барлығы ауруханаға жеткізілді. Куәгерлердің айтуынша, оқиға жұмысшылар кенішінде кіре бергенде орын алған. Әзірге жарылыстың неден болғаны белгісіз. Төтенше жағдайдың себептерін анықтау үшін оқиға орнында бір топ мамандармен тергеу тексеру жүргізіліп жатыр. Ақыштың Гарри Трумен соққы беруші әскери теңіз тобы Норфолктағы базасынан шығып, таяу шығыс қаттанды. Ұшақ тасығыш кеме бастаған құрамда бірнеше эскадралық мина тасушы бар. Оған Германия әскери теңіз күштерінің күзет кемелері де қосылуы мүмкін. Құрама Штаттардың әскери теңіз күштері басшылығының мәлімдеуінше, бұл әрекет жоспарлы жорық. Кемелер Үнді мұхитымен Парсы шығанағы және жерорта теңізіндегі 5-ші және 6-шы флоттың әрекет ету аумағын бақылауда ұстамақ. Айта кететін жайт, бұл соққы беруші топтың таяу шығысқа аттандырылуы Сириядағы жағдайдың шиеленісуімен тұспа түс келіп тұр. Себебі бұған дейін президент Дональд Трамп Дума қаласында химиялық қару қолданды деген айыппен Сирия үкіметінің әскеріне соққы беретінін мәлімдеген болатын. Ал Сирия үкіметінің әскері Дума қаласын өз бақылауына алып, шығыс Гута аймағы түгелде әскерлердің қолына көшті. Қаладағы тәртіпті қадағалау үшін шаһарға ресейлік әскери полиция келді. Қазір қалада Джейшн-әл-Ислам қарулы топтарының мүшелерін шығару операциясы жүріп жатыр. Олар ресейлік сарбаздарға 400 дана қару-жарақ тапсырған. Ал ресми дерек бойынша Дума қаласынан осы уақытқа дейін 165 мың бейбіт тұрғын жер аударған. Айта кетейік, оппозициялық күштер үкімет әскері Дума қаласында химиялық қару қолданды деп айыптап, президент Дональд Трамп Сирия әскеріне соққы берілетінін ескертті. Бірақ мұны жалған деп мәлімдеген Ресей Сирияға көмектесіп, кез келген зымыранды атып түсіретінін жеткізді.
Емендегі бүлікші хусеттер Сауд Арабиясы астанасы Эриатты және Наджран мен Джазын қаласы баллистикалық зымыранмен атқылады. Бірақ әуе қорғаныс күштері оқтартпады. Шабуылдан ешкім жапа шеккен жоқ. Әскерилердің айтуынша хусеттер ел аумағына қарай үш зымыран ұшырған. Сонда Джейза мен Абқа қаласының маңынан екі дронды атып түсірген. Айта кетейік, соңғы уақытта Емендегі хусет бүлікшілері Сауд Арабиясының әуе соққысына жауап ретінде оның аумағын зымыранмен атқылауды желеткен. Сәуірдің 5 күні қарулы топтың осы елдегі ірі мұнай компаниясына алса, ондағы 2 күн бұрын Қызыл теңіздегі танктерді атқылаған еді. Ал Сауд Арабиясы бастаған одақтас елдер 2015 жылдан бері Йеменнің заңды президенті Мансур Хади жағында хусеттерге қарсы әскери қимылдар жүргізіп келеді. Шығыс Қазақстандағы білім саласы кәсіподақ ұйымының өкілдері тасқыннан зардап шеккен тұрғындарға 13 миллион теңге аударды. Оның жартысынан көбін аудандық ұйымдар бөлген. Облыстағы бірқатар ауданда табиғи сипаттағы төтенше жағдай жарияланған болатын. Ұлан ауданының мұғалімдері де көмек қолын созудан аянып қалмады. Ұстаздар қауымы азық-түлік, киім-кешек сияқты аса қажет заттарды Зириан ауданына жөнелтті. Енді білім саласының қызметкерлері Аягөз, Шаманайха, Глубокий, Катонқарағай аудандарына да жәрдем бермек ниетте. Бірде бір білім саласын қызметкері, бірде бір білім саласын ұйымы, мекемесі шетте қалған жоқ. Шама келгенше көмек көрсетіп жатыр. Барлығы біреу киім жинаса, біреу азық-түлік жинаса, біреу мына жуыну, шайынуға арналған құралдарды беріп жатыр. Сондықтан енді бүгін бәрін Алла бұйырса біз зыранға жеткіземіз. Бүгін ғылыми қызметкерлердің кәсіптік төлмерекесі. Осы айтулы датаға орай Қостанайда ғылым мен техника фестивалі өтіп жатыр. Жыл өткен сайын дәстүрлі шараға қатысушылар көбейіп келеді. Биылғы бәсекеде 100-ден астам өресіби көрендер өздері құрастырған роботтарды айқас алаңына шығарды. Білім мен спортты ұштастырған жарыс жайлы тілшіміз толықтырсын. Бейбарыс Едрес студент бұл фестивальде алғаш рет бақсынап отыр. Болашақ мұғалімнің мақсаты тәжірибе жинау, өзін жетілдіру, робот техникаларымен шұғылдану адамның ой өрісін кеңейтеді, қиялын ұштайды дейді ол. Балаларды қалай дамытудың жолы көп, бір роботтың өзінде амалдары көп, өмір ағымынан қалып қалмау керек. Шетелдерде бәрі осындай программамен уже бұрыннан жасап келатыр жұмыс. Бұл тек қана осы программа осы роботтарға тоқталмайды, роботтың түрі көп. Бұл роботтар арқылы неше түрлі емдік қасиеттер, басқа да нәрселер жасауға болады. Жарыс 7 кезеңнен тұрады. Қатысушылар электронды құрылғыларын қазылардың көз алдында бөлшектеп, бағдарламаларын ағытып, қайта құрастыруы тиіс. Тапсырмалар кезең-кезеңімен күрделене береді. Жасөспірім өнертапқыштар жасаған жобалар ғылым мен техниканы ұштастырып, тұрмысты жеңілдетуге бағытталған. Олар құрастырған үлгілер цифрлық Қазақстан бағдарламасының барлық бағыттарын қамтиды. Елбасының рухани жаңғыру бағдарламасы робототехник дамуына үлкен серпін берді. Қазір көптеген оқу орындарында робототехника зертханалары ашылды. Бұл салаға балалардың қызығушылығы өте жоғары. Мысалы, біздің университетте студенттерден басқа мектеп оқушыларда келіп робототехника үшті модельдемен айналасады. Мұндай сайыстар болашақ инженерлердің тәжірибе алмасуына зор мүмкіндік. Осы арқылы жас буынның ынтасын арттырады. Біздің шараларымызға қатысқан балалар, мысалы 16-шы жылы 400 бала болса, былтыр 1300 бала болды. Биыл 3000-дай қатысушы тізімге кіріп тұр. Екі күндік фестиваль аясында студент жастардың инженерлік қабілеттері үш өлшемді модельдеу олимпиадасында сарапқа салынады. Үздік шыққандар республикалық байқауға жолдама алмақ. Абылай Маудан, Пермек Мұхамедияров, Қостанай, Хабар 24. Сүйінші хабар. Олимпиада чемпионы Дмитрий Баландин Испания ашық біріншілігінің үш дүркін жеңімпаз атанды. Қазақстандық спортшы 100 метрге брас әдісімен жүзуде топ жарды. Үшінші алтын медальді мойнына тақты. Бұған дейін ол 200 және 50 метрлік браста жеңіске жеткен болатын. Сонымен қатар Әділбек Мусин мен Әділ Қасқабаев қола медаль ұтып алды. Мусин 100 метрге баттерфляй әдісімен жүзуде қола медальға қол созса, Қасқабай 50 метрлікке еркін әдіспен жүзуде жүлделі болды. Малага қаласында өткен Испания ашық чемпионатында қазақстандық спортшылар жалпы саны 3 алтын, 3 күміс, 2 қола медаль ұтып алды. Әзірге айтарымыз осы, мен сіздермен қоштасам, әр шаңырақта біздің арна қосулы болсын.